тәртіп сақшылары мыңға жуық мопед пен скутер жүргізушілерін жауапқа тартты қазір екі дөңгелекті көлік құралдарын қауіпсіз жүргізу және олардың жол қозғалысы ережелерін сақтау мәселелері бойынша түсіндіру жұмыстары жүргізілуде алайда полиция қызметкерлері қабылданған шараларға қарамастан жол қозғалысы ережелерін бұзу фактісі жиі тіркеліп жол апаты көбеюде дейді теріс статистиканы азайту мақсатында полицейлер мопедтер мен электрлік скутерлердің қатысуымен жиі апат болатын жолдарда жіті бақылауға алды жыл басынан бері алты жүз тоқсан бір мопед жүргізушісі және алпыс үш скутер жүргізушісі әкімшілік жауапкершілікке тартылған айып тұрағына екі жүзден астам скутер қойылды жамбыл облысының полиция департаменті дәл осы көлік құралдарын пайдаланушыларды жол ережесін сақтауға шақырады